Батыс Қазақстан облысының Бөрлі ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешені қолданысқа берілді. Құрылысына 321 миллион теңге жұмсалған кешенде енді ауыл жастары спортпен шұғылданып, денсаулықтарын шыңдай алады. Бұл облыста ашылған 10-шы спорт кешені. Келер жылы өңірде тағы 100 спорт алаңын салу жоспарланған. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. 5000-ға жуық тұрғыны бар Бөрлі ауылындағы дене шынықтыру кешенінің құрылысы былтыр тамызда басталған болатын. Содан бері нысанның ашылуын ауылдастар тәрізді тағатсыздана тосқанның бірі Қайрат Ермекбаев. Ол 9 жасар немересін теннис үйірмесіне бермекші. Елбасымыз айтқандай, осы еліміздің жалғасы ұрпағы осы жастар үшін, егер олардың денсаулығы мықты болса, білімді болса, тек қана сондай елдің болашағы болады деген сияқты. Міне, әр тек қана мен емес, бүкіл осы ауыл жұртшылығы бәрі өздерінің балаларына келіп осы әртүрлі секцияларға жаздырып жатыр. Бөрлі ауылы үшін өте үлкен, көптен күтіп жүрген бір қуаныш. Бөрлі ауылында 2 орта мектеп пен 1 аудандық колледж орналасқан. Аталған білім ордаларында 820 шәкірт тәлім алады. Бұрын ауыл жастары бос уақытын қайда жұмсарын білмейтін. Енді зәулім кешенде қалаған спорт түрімен айналысады. Бұрында мысалы спортпен шұғылданатын, спортқа қызығатын жастарда осындай мүмкіндік болған жоқ. Енді үкімет осы жастар үшін бүкіл мүмкіндіктерді істеп жатыр. Осы өте жақсы ашылғаны. Егер де осындай жағдайлар жақсай беретін болса, ауылда спорт үлкен дамиды. Тек қана бұл аудан көлемінде емес, яғни облыс көлемінде, республика көлемінде шығуға үлкен мүмкіндіктер туғызылады. Чемпиондарымыз көп болады деген ойдамын. Биылғы елбасы жолдауында бұқаралық спортты дамытуға мықтап мән берілгені мәлім. Бұл ретте елімізде кем дегенде 100 спорт кешенін салу тапсырылды. Орал өңірінде бұл бағытта атқарылар іс айқындалған. Күні бүгін 10 дене шынықтыру кешені болса, осындай нысандар енді Бөкей ордасы, Жәнібек, Жаңғала, Қазталов, Ақжайық аудандарында да салынбақ. Осыны біз алдағы 3-5 жылдық жоспарға бекіттік, келесі жылдан бастайтын боламыз. Нұр Отан партиясымен бірге келесі жылы Шалғай ауылдарда 100 спорт алаңын ашпақшымыз. Ол мектептің қасында спорт алаңы болады. Ол жерде де осындай футбол, шағын футбол, волейбол, баскетбол немесе жаттықтыруларды, басқа да жаттықтырулармен айналысатын мүмкіндік болады. Елбасының жолдауы үлкен мүмкіндіктер ашып отыр. Әсіресе мынау спортпен айналысатын жастарға. Соңғы 3 жылда өңірде 5 дене шынықтыру сауықтыру кешені 64 спорттық алаң ашылған. Ал жыл басынан бері 30 спорт алаңы салыныпты. Жыл соңына дейін тағы 23 алаң пайдалануға берілмек. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, Хабар 24. Ақтауда қыз-келіншектер домбыра тартудан сынға түсіп жатыр. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі маңғыстаулық күй саңлағы Роза Айдарбаева атындағы сайыста 23 күйші бақ сынауда. Олар 3 кезеңнен тұратын додада өнер иесінің 25-ке жуық туындысын орындайды. Қыз-келіншектер өнерін танымал күйшілерден құралған қыздар алқасы саралайтын болады. Жүлдегерлер диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Әрине қиын болады, себебі қарсыластарым өте мықты, шеберліктері домбыра ойнауда, күйді жеткізуде өте жақсы деңгейде. Бұл жалпы жалғыз конкурс емес, қыз-келіншектер қатысатын Атырау облысында, Атырау қаласында Дина атындағы конкурс бар. Қыз-келіншектер күйшілік қауымының ортасында аз топ, күй шығаратын, күйді орындайтын Роза сияқты қазіргі біздің заманымызда жоқ. Осы Розаның ерекше қасиетін жалғастыру арқасында мына Маңғыстау облысының көтеріп жатырған шарасы, әрине бұл Маңғыстауда өтіп жатырған бірінші конкурс, қыз-келіншектердің жалғасын табатынына мен сенімім мол.